Біз болмай қазақ болу әр қайраткердің арманы тұғын. 1913 жылы қазақ газетінде Міржақып Дулатов «Түрік баласы» деген бүркеншік атпен «Қазақтың тарихы» атты мақаласын жариялайды. Бұл мақала газеттің бірнеше нөміріне басылып шығады. Дулатов өз мақаласында «Қияметке шейін қазақ, қазақ болып жасамақ». Осы ғасырдағы ғылым жорығындағы қазақ көзін ашып бетін түзесе өзінің қазақшылығын жоғалтпағандай және өзіміздің шарық әдетіне ыңғайлы қылып қазақ мәдениетін құрып бір жағынан қазақ әдебиетін тұрғызып қазақшылығын сақтамақшы дей келе қазақ халқы қырғыз нәсілінен емес екенін айтып ол барлық мекемеде киргиз деген атаудың орнына қазақ деп жазуды ұсынады. Одан кейін араға бірнеше жыл салып, Сәкен Сейфуллин де бұл мәселені қозғап, «Еңбекшіл қазақ» газетіне мақала жазады. Ұлт зиялылары армандаған бұл атауды қайтару нақты қалай жүзеге асты? Белгілі жазушы Бейбіт Қойшыбаев бұл атаудың оңай қайтарылмағанын айтады. Қазақ халқының этностық тарихи аталымы ресми түрде 1925 жылғы сәуірде Ақ мешітте өткен кеңестердің кезекті 5-ші съезінде қайтарылды. Мұның қалай жүзеге асырылғаны жайында мен алаш қайраткерлеріне қарсы жүргізілген репрессиялардың алғашқы толқынында ұсталған. 1917 жылғы алаш партиясы Ақмола облыстық комитетінің мүшесі, 1920 жылғы алғашқы Кирцектің қазаткомының мүшесі, ішкі істер халық комиссарының орынбасары міндетін атқарушы. Дінмұхамед Әділовтің ОГПУ тергеушісіне 1928 жылғы желтоқсанда берген көрсетулерінен білген едім. Діншенің айтуынша съездің аяқталуға бет алған күндерінің бірінде түскі асты бірге ішкен бір топ делегат арасында байырғы ұстаз, қоғам қайраткері Қоңырқожа Қожықов сол тарихи құрылтайды түйіндейтін шешімдер атап айтқанда киргиз делініп жүрген қазақ халқының өз атын қайтару және жаңа астананы Қызыл Орда деп атау жайында ұсыныс айтады. Қызыл большевиктерге жағады, ал Орда өзіміздің ұлттық атауымыз дейді. Мұны ұнатқан Қазақ өлкелік партия комитетінің екінші хатшысы съезді дайындап өткізу істеріне партиялық басшылық жасаған Сұлтанбек Қожанов түстен кейінгі құрылтай отырысына келген бетте сөз алатты, соларды делегаттар алдына жан-жақты дәйектеп жария етеді. Киргиз аталып келген халқымыздың атауын қазақ деп тарихи дұрыс түріне алмастыру. Киргиз республикасын Қазақ республикасы деп жазу. Қазақтың жер суы халқы бір шаңырақ астына жинағандағы тұңғыш құрылтайы өтіп отырған Ақ мешітті Қызыл Орда деп өзгерту жөніндегі қаулылар қызу қолдау тауып бір ауыздан қабылданады. Бұлар 5-ші съездің Қызыл Ордада кітапша болып шыққан стенограммасында ашықта анық жазылған. Ақ мешіт съезі ұлттық республика мүддесін көздейтін көптеген маңызды қарар қабылдағантын. Бірақ соларды түгелге жуық кері қаға отырып, Мәскеудің еріксіз мойындаған осы тарихи шешімдер еттейді. Шоқан Уәлиханов атындағы тарих және этнология институтының директоры Зиябек Қабылдинов. 95 жыл бұрын Қазақ Совет автономиясының басында отырған қазақтың сол кездегі зиялдары өз ұлтының атын, сонымен бірге республика атауын, қазақтың табиғатына тән қалпына келтіру туралы қаулы шығарды. Бұл үлкен жетістік деп санаймыз. Себебі Ресей империясы қазақ хандығын жойып қана қоймай, екі ғасырдай қазақтарды өздерінің шын атымен атамай мазақтап, қырғыз, киргиз, кайсак, кайсак деп бұрмалап келді. Ресейдің көптеген мұрағатында жұмыс деп жүргенімізде 18-ші ғасырда қазақтың барлығын патша үкіметі киргиз немесе киргиз кайсак, кайсак деп жазғанын оқыдық, көрдік. Бірақ сол кездері қазақтар өздерін қазақ десе де, хаттарда киргиз батыры, киргиз султаны, киргиз ханы деп тілмаштар аудара берген. Әрине, бір кездері Шығыс Сібірде мекендеп жүрген нағыз қырғыздармен және орыс казактармен шатыстырмау үшін бізді киргиз деп, ал нағыз қырғыздарды қара киргиз, бурут деп айта бастағаны мәлім. Ресей империясының белгілі ғалымдары мен қазақ сахарасын зерттеген шенеуніктің біразы өз еңбектерінде қазақтарды қазақ дейтін жазып отырған. Дегенмен сол заманның бүкіл заңында да қазақтар басқаша айтылып келді. Мысалы, Устав о сибирских киргизах, Устав об оренбургских киргизах тағы басқалар. Тарихи оқиға 1925 жылы сәуір айының 19 күні болған еді.
Мендишев төрағалық еткен мәжіліске 496 адам қатысып, оның ішінде 65,5% түркітілді халықтың өкілі, қалғаны еуропалықтар, орыс, украин, еврейлер тағы да басқа. Әр облыс өз өкілдерін жіберген. Соның ішінде 51 қарағалпақ болған. 1936 жылға дейін олар біздің автономияның құрамында болғаны белгілі. Дауыс берген делегаттың 93% ер азаматтар. Султанбек Қожанов делегаттардың алдына шығып, нақты ұсынысын мысалға келтіріп, киргиз атауын қазақ атына көшіру туралы ұсыныс тастайды. Қожановтың бұл ұсынысына делегаттар тарапынан да қарсылық болмайды. Дауыс бергенде ешкім де қарсы болмай, қазақтарға өз тарихи атауын қайтарып береді. Осы жолмен Киргиз Республикасы атауы қазақ болып өзгереді. Осы съезде қазақтардың жаңа астанасы Ақмешіт, Қызылорда болып өзгертіледі. Ал 1925 жылғы 25 мамырда жалпы ресейлік орталық атқару комитетінің декретімен қазақ халқының аты мен республика аты жаңа атауымен бекітілген болатын дейді. Тарихшы Сәбит Шілдебайдың айтуынша, мұндай идея қазақ қайраткерлеріне бірден келе қоймаған секілді. Өкінішке қарай автономиялы Қырғыз Социалистік Кеңестік Республикасының территориясын анықтауға және оны құру туралы декретті шығаруға атсалысқан қазақ қайраткерлерінің ойына патша үкіметінің отарлық саясаты таңған киргиз атауын қазақ деп өзгерту туралы идея келмеген сияқты. Егер қазақ қайраткерлері тарапынан мұндай ұсыныс жасалса, Москва жоқ демес еді. Оған патша заманында сарт атанған өзбектің өз атын қайтарып алуы нақты мысал бола алады. Әрине, қиын қыстау кезеңде территориялық автономия алуды бірінші орынға қойған қазақ қайраткерлерін әбден түсінуге болады. Бір қызығы, 1925 жылға дейін орыс тіліндегі ресми құжаттарда киргиз деп жазылғанмен, қазақ тіліндегі құжаттар мен мерзімді басылымдарда қазақ және Қазақстан атауы кеңінен қолданылды. Ең алғаш қазақ халқының тарихи атауын ресми түрде қайтарып, оны дұрыс жазу мәселесін көтерген сол кездегі ҚАКСР Халком кеңесінің төрағасы Сейфуллин болды. Ол 1923 жылы 15 ақпанда шыққан «Еңбекшіл қазақ» газетінде «Қазақты қазақ дейік, қатені түзетейік» атты мақала жариялап, онда «Біздің әр қазақ жігіті кир деген періні тастап, қоймастан қазақ, қазақ деген сөзді жұмсап, басқа жұрттың құлағына сіңіріп үйрету керек. Қазақстанның орталық үкіметі киргиз деген есімді жойып, қазақ деген есімді қолдануға жарлық шығару керек. Қазақты қазақ дейік, тарихи қатені түзетейік» деп ұран тастады. Бұл кезде Түркістан Республикасын ұлттық бірліктерге бөліп, ұлттық мемлекеттік межелеу жоспарланып жатқандықтан мәселе саналы түрде кейінге қалдырылған сияқты дейді. Сол жылдары күйіп тұрған мәселенің бірі жаңа астананы бекіту болған анық. Ол жайында тарихшы Орта Азия мен Қазақстанда болған ұлттық мемлекеттік межелеу саясаты барысында қазақ қайраткерлерінің Ташкент үшін болған күресі ауыр жеңіліспен аяқталды. Ежелден қазақ халқы қоныстанған 900 мың квадрат верст жердің бірден үші Өзбек Республикасының құрамында қалып қойды. Ташкентті астана ету үмітін Москва үзген ҚАКСР-інде жаңа астана мәселесі күн тәртібіне көтерілді. Қазапкома бюросының Орынбор Торғай облысын құру және республиканың астанасы ретінде Орынбор қаласын қалдыру туралы шешіміне Қазапком төрағасы Меңдешев қарсы болып, ҚАКСР-інің жаңа астанасы ретінде Ақмешіт қаласын ұсынды. Ақыры Ақмешіт біріккен қазақ жерлерінің жаңа астанасы болып белгіленді деді. Сонымен қатар зерттеуші біз сөз етіп отырған бас қосудың күн тәртібінде ұлт атауын қайтару мәселесі әу баста болмағанын айтады. Шамасы қайраткерлері жиын барысында төтесінен көтерген тәрізді. 1925 жылы 15-19 сәуір аралығында Қырғыз Қазақ АКСР кеңестерінің 5-ші бүкіл қазақ съезі Ақмешіт қаласында өтті. Съездің күн тәртібінде қазақ халқына тарихи қазақ атауын қайтару мәселесі болған жоқ еді. 19 сәуірде өткен съездің 8-ші соңғы мәжілісінде тек Қазатком құрамын сайлау мәселесі қалған еді. Бірақ қазақ қайраткерлерінің бейресми жиынында қабылданған ортақ шешімге сәйкес, күтпеген жерден сөз алған қазөлкекомының 2-ші хатшысы Қожанов қазақ халқына ресми түрде қазақ атын қайтару, республиканы Қазақстан деп атау және Ақмешіт атауын Қызылорда деп өзгерту туралы ұсыныстарды біртіндеп жариялады. Съезд делегаттары бұл ұсыныстарға қызу қолдау көрсетіп, бірауыздан дауыс берді. Осылайша
1925 жылы 19 сәуірде қазақ халқы өзінің тарихи атауын қайтару туралы шешім қабылдап, шешімді бекіту үшін бүкіл ресейлік ОАК қарауына